Омбы мемлекетті Куршақ театры теріскелек бүлдіршіндерді солтүстік ертегілері қойылыммен қуантты. Өнер ұжымы өңірге екі күнге гастрольдік сапармен келіпті. Ал солтүстік Қазақстан облысты Куршақ театры керісінше Омбы қаласына сапар қаттанды. Осылайша қос қара шаңырақ тәжірибе алмасып, әріптестікті нығайта түспек. Тілшіміз Ақбөпе Тәңірберген тарқатады. Қойылым желісі бойынша Чукотка жерінде Тынен есімді ол дүниеге келеді. Кейін оған ата-анасы сандықша сыйға тартып, оны ашалса тілегі орындалатынын айтады. Сөйтіп, бала қобдишаның кілтін іздеп сапарға шығады. Бірақ жол бойында кезіккен ақымақ алып, Чурдырден мен оның залым әйелі Хасиден оны жеп қоюға ниеттенеді. Северная сказка. Мы ее уже года два играем. Солтүстік ертегілерін қойып жүргенімізге 2 жыл болды. Авторы Михаил Супонин, режиссеры Ресей Федерациясының еңбек сіңірген әртісі Эдуард Ураков. Ертегі 7 жасқа дейінгі балаларға арналған. Оларды достыққа, ізгілікке шақырады. Бастысы бір-біріне көмек көрсету арқылы жаман адамдарды мейірімдетуге болады. Спектакль кішкентай көрменге осындай ой салады. Солтүстік ертегілерін Омбы мемлекеттік Куршақ театрының тәжірибелі әртістері Наталья мен Дмитрий Войдектер және Геннадий Власов ойнайды. Бас-аяғы үш әртіс кейіпкерді бірде өздері ойнаса, бірде маринет Куршақтарды сөйлетті. Өңірімізге екі күнге гастрольге келген меймандар қаладағы барлық балабақшаларды аралап, балақайларды ертегілермен қуантпақ. Кеше біздің әртістеріміз Омбы қаласына жүріп кетті. Олар да екі спектакль алып кетті. Кеше Омбы қаласынан Арлекин Куршақ театрының әртістері бізге келіп, міне бүгін бірінші қойылымдарын көрсетіп отыр. Омбы Арлекин театрын айтатын болсақ, олар ертеден келе жатқан театр. Биылғы міне жылы олар 80-ші маусымын ашып отыр. Ертектің соңында кейіпкер мұратына жетіп, сандықшаның кілтін тауып алады. Арманды орындайтын қобдишадан кішкентай Чукча алыпқа ақыл беріп, зұлым әйелді мейірімдетуін сұрайды. Я хочу, чтобы Омбы қаласынан келген әртістер Петропавлдық кішкентай бүлдіршіндердің еркелікке басып шуламай ертегіне зейін салатындағандарын айтты. Бұл оларға балабақшада берілген жақсы тәрбиенің белгісі ме, әлде қойылымның бөбектерге соншалықты ұнағаны ма? Бүлдіршіндерді сөзге тарттық. Маған алып ұнады. Ол қорқынышты болғанымен өте мейірімді әрі ақымақтау. Маған ұнады. Күлетін жерлерде көп. Мен балабақшадағы достармен келдім. Бізді тәрбиешіміз әкелді. Қазанның 17 күні омбылық меймандар балаларға ақымақ тышқан қойылымын ұсынбақ. Ақбөпе Тәңірберген, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.